Павлодар облысында Майқайың алтын кәсіпорнының кенішілері наразылық білдірді. Еңбек жағдайын жақсартып, жалақыны көтеруді талап еткен еңбеккерлер 2 күн бойы шахтадан шықпаған. Кенішілермен тілдесу үшін Баянауыл ауданының әкімі Ернұр Айткенов 130 метр тереңдікке түсті. Алайда әкіммен арадағы келіссөзден кейін жұмыс берушіге өкпелері қара қазандай болған кенішілер райынан қайтып, мәселенің жай-жапсарын бірлесіп шешуге келісіпті. Жергілікті биліктің араласуынан кейін кәсіпорынға прокурорлар да келіп, мәселенің ақ-қарасын анықтауға кірісті. Кеніш жұмыскерлерінің мұндай әрекетке баруына адам төзгісіз еңбек жағдайы мен жалақының төмендігі түрткі болған. Майқайың алтын бойынша орташа еңбекақы көлемі 170 және 190 мың теңге. Мен жердің астында жұмыс істейтін тау-кен шеберімін. 80 мың теңге алам. Еңбекақым 100 мыңға да жетпейді. Бұл мүмкін бе? 30-40 мың теңге алатындар бар. Бір рәзеңке етікпен 15 сағат жұмыс істейміз. Проблема была обозначена. Мәселе көтеріліп, басқарма басшысына жеткізілді. Директор ауыстырылды, өйткені әкім айтқандай жағдайлары жақсы емес сияқты. Қазір экономистер қарайтын болады. Ең басты талаптары сол айлықты дұрыс төлеу. Екінші жаңағы жұмысқа байланысты талаптарды орындалмаған. Сол үшін қазір енді үлкен тексерістер бәрі жүргізу үшін қосымша жаңағы генеральный прокуратурамен хабарласып, сол жақтан жаңағы рұқсат алып, тексеруге осы Павлодар облысы бойынша еңбек басқармасы тікелей сол тексеріске кіру мүмкіндігін қарастырып отыр.